Облыста ұлттық бірыңғай тесттің алғашқы кезеңі аяқталды. Бұл жолы 4500-ден астам оқушы өз білімін сынады. Тестілеу Комсомол ауылы, Шалқар, Қандағаш, Хромтау және Ақтөбе қаласында өтті. Сынақ талапқа сай өтуі үшін Ақтөбе адалдық алаңы жобалық кеңсесінің және сыбайлас жемқорлыққа қарсы ведомствоның қызметкерлері, арнайы мониторингтік топтың мүшелері бақылау жүргізді. Аудиторияға кірер кезде 80 оқушыдан телефон мен тест жауабы бар қағаз табылған. Дәл осы себеппен тағы 60 оқушы сынақ залынан шығарылды. Айта кетейік, алғашқы тестілеу кезінде залдан шығарылған оқушылар көктемде өз бағын сынай алады.